Сәлем, қыздар! Бүгін біз Алибабадан келген заказымызды алдық. Қазір Кәусар Амина үшеміз ашатын боламыз. Мынау посылканың жартысы ғана әлі келген жоқ, өткені біз көп қол заказ беріп қойғанбыз. 60 миллион деп ашамыз. Аяқ киім бергенбіз. Бұл кімнің аяқ киімі екен? Біз 5-6 жылдан бері уже бала шағамызға сұрықтан аламыз. Өйткені өте арзан керек. Өйткені біздің Қазақстандағы бағаны білесіздер ғой, аяқ киім қанша болатын? Так. Бұл маманікі? Жоқ, мынау сенікі. Күшті ботинка. Ішінде мынандай мен бар. Ішінде емес мынау. Вообщем, мен мынандай несі бар. Утеплённый. Вообще качествосы супер екен. Качествосы жақсы. Біздің Алматының погодасына табаны қалыңдау, жаңбыр өтпейтін, нажағы лакированный. Күшті өте. Качествосы мұқты екен. Міне қыздар, ішінде мандай не жүнемес науқ, мед. Утеплённый, короче. Күшті. Қаз Кәусар біраздан кеп көретін болады сіздерге. Видеоның дейін қараңыз. Качествосы күшті екен. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Қарта келді келесі. Бұл посылканың жартысы ғана күтуші еді. Просто мына қыздар күтпей жатыр. Ашайықты. Так. Аяқ киім, жылы трико, неше түрлі беріп қойғанбыз. Кроссовка, бұл менікі. Сенікі модасы бөлек болған. Міне, қыздар, аппақ кроссовка. Күн жылыда көлікпен, шалбармен киіп кете бересіздер. Міне, бұның ішінде утеплённый, жылы. Качествосы да күшті екен. Міне, тігісі, бәрі табаны қалың. Табаны да аппақ. Күшті екен. Так, екінші, үшінші посылканы. Так. Кабинет орамай. Очень екі киім. Бұл менікі. Сендердікі әлі келген жоқ. Келесі посылкада жіберіп алмаймыз, қарайтын боламыз. Бұл... Қыздар, мынау екінші қызыма келген двойка, качествосы күшті. Бір размер үлкен қылып берген, өйткені қытайлар бізден кішкентай ғой. Сол үшін как раз келді. Амина 9-да 10 жасқа берген. Жақсы екен, качествосы бәрі күшті кепті. Двойкасы. Алда уақытта анда теплый шалбар триколар берген, енді солар келеді. Міне жаңағы бірінші қызыма ботинка берген, іші утеплённый, лакированный. Размер күшті кеп тұр ма, Кәусар? Ана жері резиновый, андай бауын байлап жататын емес. Іші качествосы мықты екен. Мына жері лакированный, мына жері резина. Балаларға удобно, міне сабаққа күн жылыда киіп кете береді. Міне утеплённый. Так что мынау бар ғой, бағасын айтсаң ше шок боласыздар ғой. Бағасын біраздан кейін шығаратын боламын. Удобно ма, Кәусар? Күшті екен. 40 мың тұр. Ше күшті. Размер как раз келіп тұр. Мынау жаңа келген двойка. Іші сарафан, лапша материал. Қыздар, мынау жаңағы двойка. Ішіндегі сарафаны вообще күшті ұнады. Міне, тұрсып, тұрмайтандай лапшалар құсап, бәрілгі жерінді көрсетіп, качествосы күшті екен созылады. Вообще, бал қойып жатушы еді, 10 деген бал қоям. Жазда футболкалар бергенде кішкене синтетикалы болды, ал осы товар вообще күшті ұнады бар ғой. Негізі көп товар заказ беріп қойғам, қыздарға жылы трико, жақында той болады, күшті көлек алдым. Оны да көрсететін болам алдағы уақытта. Қыздар, каналға тіркеліңіздер. Көпсі семейді ол Қытайдың товар дұрыс келмейді, неге арзан деп ше. Білмеймін, өзім Қытайдың товарын ұнатам.
Трендиолдада бізде заказ береміз ғой, Трендиолдадан беруге болады, бірақ именно осы Қытайдың товарлары күшті келеді. Трендиолдан 2-3 киім бердім. Енді керемет ұнаған жоқ, шыны керек. Қараңыздаршы, енді мынаны бізде завод, Пекин заводской деп сатады ғой. Вообще, мынау енді мына жақта 10-15 мың шығар, ал мен қазір мына жерге фотосын қойып кетем, бағасын қойып кетем, завод бағасы қанша екен. И жаңа товардың бәрі 5400 теңге болды, растаможкасы. Киім ол жақтан жеңіл келеді да, весі. Көбісі весі ауыр болып кете ма деп қорқады, жоқ, ауыр болмайды. Киімнің несі жеңіл, растаможкасы. Сол үшін қыздар, алдағы уақытта күшті-күшті видеолар салатын боламын. Распаковка өткені мен 5-6 жылдан бері осы 16.88-ден аламын киімдерді. Жазда да, жазды кроссовка болсын, қыстық киім болсын, куртка болсын. Кстати, ортаншы қызыма куртка берген, и жылы күшті кроссовка берген ішінде мехмен. Олар келген шығар, өткені ертең понедельник. Склад жабық, вторник күні алатын болам, Алла бұйырса, сразу ғой, сразу сіздермен бірге ашатын боламыз. Кроссовка қатты ұнады маған. Качествосы вообще күшті екен. Көлікпен кигенге. Күшті ұнады вообще. Мен риза болып тұрмын да алғаныма. Іші жып-жылы. Жып-жылы екен. Ошым қыздар, керемет ұнады. Берем десеңіздер, айтпақшы қыздар, тегін сабақты осы каналымда түсіріп қойған болатын. 11 күні күшті скидкалар болды көп, кісілер соны. Ақшалар жоқ қой қазір, тегін курс ішкін бермейді ғой. Қаншама кезінде оны ақшаға саттық. 5000-6000 теңгеден сатып жатыр, жаңа Пиндуду не дегендерді. Сол үшін қыздар тегін сабақты беріп қойдым. Эксперттерге қалай заказ беру керек. Бізде қыздар бар, жігіттер бар, заказ қабылдайтын, өзімде қабылдаймын. Жіберіңіздер. Бәрін үйретіп қойдым, қалай жіберу керек, қалай таңдау керек, бағаны қалай көбейту керек деген секілді. Ошын күшті ұнады. Керемет. Так что, қыздар, Қазақстанға 4-5 есеге желінбей, Қытайдан завод бағасымен алыңыздар. Мен келген адамға жалынам ғой, хотя бы сауда жасай алмай, мен не деп бастайым, не үшін оқиын дейді да. Жоқ енді сауда жасамасаңыз, қолыңыздан келмесе, хотя бы бала шағаңызға бастан аяқ 50 мың теңгеге киім алуға болады. Білмеймін. Көп адамдарға сөйтіп айтам, бірақ алып жатыр, Құдайға шүкір, рахметін айтып жатады. Үшім, керемет. Супер деген баға қойым. Надо. Кроссовка да киім, дед бойка да балаларға киім.